Жаңалығымыз жалғастырамыз. Озық ойлы анимациялық мультфильм шығаратын оқушылар тек Еуропада ғана емес, бізде де бар. Меркіде ауыл балалары фильм жасап жатыр. Өнерлі өрендер, сіз бен біздің бүлдіршіндеріміз шетелден емес, ана тілінде сөйлейтін, дәстүрімізді дәріптейтін отандық өнімдерді көріп өссе екен дейді. Ауылдағы өнерпаздар жайлы келесі сюжетте. Балаларда шармашылыққа баулитын орталық үміт оқушылар сарайында. Ол облыстағы анимациялық мультфильм жасауға үйрететін жалғыз үйірме. Орталықтың ашылғанына бір жыл болған, әзірге екі туындылары дайын. Бір мультфильмнің ұзақтығы 4 минутқа тартқанмен, оның артында оқушылардың 4-5 ай бойы еткен еңбегі жатыр. Дәл мына Наурыз хикаясы ертегісін дайындау үшін мұндағы 12 оқушы барын салған. Анимациялық мультфильм жасауда алдымен сценарий жазылады, сосын сурет салынады. Актерлік шеберлігі бар балалар даусынды бастап таспаға түсіреді. Мультфильм жасау оңай емес. Біреу сурет салады, біреу даусын келтіреді, монтаждайды. Кино түсіруден де қиын мультфильм. Біз 3D принтермен кейіпкерлер жасап, 3D мультфильмін шығарғымыз келеді. Үйірмеге қызығушылық танытқан жасөспірімдер саны күннен күнге артып жатыр. Дарынды оқушылар енді 3D форматтағы мультфильмге ден қоймақ. Биылдыққа туындылар санын 7-ге жеткізу жоспарда бар, дейді жетекшілері. Жамбыл облысында бұл бізде ең бірінші ашылып жатыр. Бұндай жоқ Жамбыл облысында мультипликация. Бұл мультипликацияны ашқан себебіміз бізде балалар Европадан, мысалы Европада байқаватсыздар ма, Қазақстан жарысқа қатысып, IT цифрлық заман дамығалы бері, бізде көптеген Қазақстанның балалары бірінші орын алып, бас жүлде алып жатыр. Меркіде қиялы ұшқыр, озық ойлы оқушылар көп. Соның айқын дәлелі өркен шығармашылық орталығының өрендері 100-ге жуық ұшақ 30-ға тарта кеме түрін жасап шығарған. Ал Есімхан есімді жас ғалымды қатарластары ауылдағы Илон Маск деп те атап кеткен екен. Ол бір тетікпен басқарылатын ақылды үй жобасын ойлап тауыпты. Бұл мен жасаған ақылды үй жобасы. Бұл ақылды үй жобасының артықшылығы мұнда датчиктерден аталған. Яғни датчиктің аты Sanov датчигі, датчик. Бұл Wi-Fi арқылы басқарылатын датчиктер. Бұл датчик 220 вольтпен жұмыс істейді. Адам өміріне қауіпті болмасын деп мен бұны 12 вольтқа ауыстырдым. Яғни айтар кетсем, осы телефон арнайы бағдарлама арқылы, Wi-Fi арқылы осы датчикке кіреміз. Және де осы бір тетік арқылы жарығын қосаламыз, жарығын өз қолымызбен өшіріп қосаламыз. Дәурен Доғдырбай, айқын ақпарат.